Қазақстан облысында ақбөкендер төлдеп жатыр. Бұл кезде күн күрт суытып, жауын-шашын көбейеді. Жаңбыр мен жел қорғансыз құралайдың денесін кептіріп, тіпті табиғаттың өзі осылай қатал ортаға бейімдейді екен. Халық арасында бұл кезең құралайдың салқыны деген атаумен танымал. Енесі дыбыс бергенде ғана тұраға шатын құралайды бірден байқау ғойын. Әр бұтаның түбінде бүрсікен жануарлардың жатсы далалық перзентхана ғақсайды. Кейікті әуеден санап шыққан мамандар бұйылғы өсімнің қанша боларын алдын ала болжа отыр. Былтыр төлсіз біздің облыста кейіктің саны 1 130 000 бас болды. Ол төлге дейін ғойын санаға. Төлмен қазір шамамен, төлмен санаға да 1 800 000. Енді мына бұйылғы төл қосылады оның үстіне. Сонда енді ол мәнаға 3 000 000-ға жақындайды деген мәнаға сөз ғой. Кейіктің көбейгеніне шаруалар алаңдаулы. Жеріне түскен жануарларды джиппен қуып шаршағандар былтыр шығынымыз 8 миллиард теңгеге жетті деген. Бірақ табиғат жанашырлары мұнымен келіспейді. Фермерлер өздеріне келген шығындар жайлы айтуда. Үкіметтен үлкен көлемде субсидия сұрап отыр. Осы пікір көп айтылғасын. Қоғамда бір жақты пікір қалыптасып бара жатыр. Я саны көп, бірақ бұл мәселені кешенді қарастыру керек. Кейікке қатысты айтылып жүрген мәселенің барлығын 100% кейікке жабудың қажет жоқ деп санаймыз. Былтыр кейік санын реттеу науқаны кезінде 43 мыңдай ақбөкен ауланыпты, бірақ бұқтырылған бөкен етінен дайындалған қалбырдың саны 1 000-нан әзер асады. Мамандар кейіктерді бұлай азайту жақсылыққа апармайтынын айтады. Былтыр 7 ғалым келді. Шетелден ол ғалымдар шетелдегі манаға қазының проблемасын айтады, қабанның проблемасын айтады. Ол да жаңағы біздің кейік сияқты да, сыртынан іштен қарағанда ол қатты проблема болғанмен, сырттан қарағанда адамдар түсінбейді. 1 000 000 кейікті бір күнде жоғалтып алуыңыз мүмкін ме екенін. Шаруалардың жерінің үстінен дрон ұшырып кейікті алмай келдік. Шыны керек, шаруалардың айтып отырған 1 000 000 кейігі жоқ. Мамандардың айтуынша, кейіктердің жартысына жуығы қазір ресей асқан. Енді біразы былтырғы қырғыннан қорқып құмнан шықпауы мүмкін. Әзірге кейік пен кәсіпкерлердің тіресі немен тынары белгісіз. Еркін Карин, Алтынбек Қабделев, Астана Таймс, Орал.